сондай ақ нобель сыйлығының экономика бойынша да 2016 жылғы лауреаттарының есімдері белгілі болды олар келісім шарттар теориясына өлес қосқан британдық оливер харт пен финляндиялық Бенгіт хольмстрем екі экономист те қазір ақш жұмыс істейді олардың ойлап тапқан теориясын сақтандыру компаниялары мен тұтынушылар жұмыс беруші мен қызметкерлер арасында қарым шасауда жасауда қолдануға болады ал жүлдені табыстау рәсімі дәстүр бойынша оныншы желтоқсанда швеция астанасы стокгольмде өтеді